Сәлеметсіздер ме? Сабағымыздың келесі тақырыбы хаттама жазу үлгісі. Хаттама кеңес, отырыс, жиналыс кезінде жазылған жазбалардың, ұсынылған баяндаманың, сөйлеген сөздердің, тезистерінің, анықтамалардың, шешімдер жобаларының және басқа материалдардың негізінде осы бұйрыққа 19-шы қосымшаға сәйкес орта білім беру ұйымдарына арналған педагогикалық кеңесі хаттамалары кітабының нысанында жасалады. Орта, техникалық және кәсіптік орта білімнен кейінгі білім беру ұйымдарының педагогтері жүргізу үшін міндетті құжаттардың тізбесін және олардың нысандарын бекіту туралы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрінің 2020 жылғы 6 сәуірдегі номер 130 бұйрығы. Қазақстан Республикасының Әділет министрлігінде 2020 жылғы 6 сәуірде номері 20-317 болып тіркелді. Ескерту: орта білім беру ұйымының педагогикалық кеңесі хаттамаларының кітабы барлық орта білім беру ұйымдарында жүргізіледі. Онда педагогикалық кеңеске шығарылған мәселелердің талқылануы, педагогикалық кеңес мүшелерінің ұсыныстары мен ескертулері тіркеледі. Хаттамалар кітабы нөмірленеді, тігіледі, орта білім беру ұйымы директорының қолымен және мөрімен бекітіледі. Орта білім беру ұйымы педагогикалық кеңестің хаттамасы білім беру ұйымының электрондық жүйеге қосылған жағдайда электронды түрде толтырылады. Оның қағаз нұсқасын толтыру талап етілмейді. Хаттаманың толық мәтіні әдетте кіріспе және негізгі екі бөлімнен тұрады. Кіріспе бөлігінде хаттаманың тақырыбынан кейін отырыс төрағасының және хатшының тегі мен аты жөні, қатысушылардың тізімі, немесе қатысушылардың саны 10 адамнан асса, қоса берілген қатысушылардың тізіміне сілтеме көрсетіледі. Кіріспе бөлімінде күн тәртібінің әрбір тармағы бойынша баяндамашы көрсете отырып, маңыздылығына қарай жазылған күн тәртібімен аяқталады. Әр мәселе парақ санымен нөмірленеді және оның атауын абзацтан үлкен әріппен басталып, туралы деген көмекші сөзбен аяқталуы тиіс. Жекелеген жағдайда күн тәртібі хаттамаға қоса берілуі мүмкін. Ал хаттаманың өзінде мәтіннің алдында күн тәртібі қоса беріліп отыр деген жазбаша жасалады. Қабылданған шешім толық басылып шығарылады. Қажет жағдайда дауыс берудің қорытындысы келтіріледі. Талқылау кезінде айтылған ерекше пікірлердің мазмұны хаттама мәтініне тиісті қаулыдан кейін жазылады. Енді мен сіздерге хаттаманың жазылу үлгісін көрсетейін. Енжім орта мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің номер 1 педагогикалық кеңесінің хаттамасы. Енжім орта мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесінде 01-09-2020 жылы номер 1 педагогикалық кеңес өтті. Барлығы қатысқаны педкеңес төрағасы аты жөні толық жазылады, педкеңес хатшысы аты жөні толығымен көрсетіледі. Күн тәртібіндегі мәселелер: бірінші, 2020-2021 оқу жылына арналған оқу тәрбие жоспарын талдау бекіту туралы. Күн тәртібіндегі мәселе қойылғаннан кейін оған жауапты адам міндетті түрде лауазымы көрсетіле отырып, аты жөні жазыла отырып көрсетіледі. Хаттаманы жазу үшін ең алдымен тыңдалды деген сөзді жазып аласыздар, одан кейін соның тұсына қос нүкте қойып барып, күн тәртібіндегі мәселені жазасыздар. Келесіде сөйледі деп қос нүкте қойып, астына міндетті түрде сөйлеушінің аты жөнін толық жазу керек. Және ол хаттамада нақты көрініп тұру керек. Ең алдымен кез келген жиналысты жиналыс төрағасы ашады. Одан кейін келесі күн тәртібіндегі бірінші мәселеге сөз кезегі беріледі. Айтылған мәселелер толығымен жетістіктің шақ категориясының өткен шақ түрінде жазылады. Естеріңізге сала кетейін, өткен шақ 3 топқа бөлінеді. Бірінші жедел өткен шақ, екінші бұрынғы өткен шақ, үшінші ауыспалы өткен шақ.
Негізгі бөлімінде атқарылған шаралар толығымен талданып болған соң, айтылып жатқан мәселе бойынша сөйлеушілер жарыс сөзге шығады. Ол төмендегідей мәтінде рәсімделеді. Осы мәселе бойынша төмендегі мұғалімдер жарыс сөзге шықты деп жазасыздар да, жарыс сөзге шығушылар деп міндетті түрде көрсетулеріңіз керек. Әрбір жарыс сөзге шығушы кеңес мүшелерін араб цифрмен 1, 2, 3 деп нөмірлеп отырасыздар. Жарыс сөзге шығушылар регламент сақтай отырып, пікірлерін білдірген соң, педагогикалық кеңестің шешімі педкеңес мүшелерінің дауысқа салуымен шығарылады. Әрбір мәселеге шешім жеке шығарылады. Шешім шығару бөлімінде бұйрық райлы етістіктердің көмегімен қабылданған шешімдер жазылады. Ол төмендегідей мәтінде рәсімделеді. Кез келген күн тәртібіндегі мәселенің шешімін шығарған кезде міндетті түрде күн тәртібіндегі реттік нөмірін қойып отыру керек. Мысалыға, күн тәртібіндегі бірінші мәселенің шешімі болатын болса, бірінші деп қойып барып, шешімін әрі қарай шығарасыздар. Сонымен қатар, мына жерде араб цифрмен бірінші мәселенің бірінші шешімі, кез келген отырыстың шешімін немесе қаулысын, сондай-ақ ұсыныс берер кезде 3-тен кем емес шешім, қаулы, ұсыныс қабылдау қажет. Соңында педкеңестің төрағасы, педкеңес хатшысы міндетті түрде көрсетіліп, олардың қолдары қойылады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.